Көрүүгө sunulатын film. Ай апам ұсынады. Басты рөлдегілер Кенан Эмирзалиоғлы, Бергизар Корель, Четин Текиндор, Эркан Авджи, Фатих Ал және басқалар. Монтаж Сердар Чакулар, бас оператор Толга Кутлуай, екінші режиссер Неслихан Ешильюрт, композиторы Тойгар Шықла. Сценарийі Сема Ергенекон Эйлем Джампулат, продюсері Керем Чатай, режиссері Джем Карджа. Кара Дая. Қайда барасың, Карадайя? Біраз сөйлессек болар еді. Мен айтарымды айттым. Жүк көлігін әкеп берем, тауарларыңды аласыңдар. Немесе әлгі беймәлім мәртебелі мырзаға берерсіңдер. Алайда бұдан бұлай бірге істейтін боламыз. Бірге істеуден бас тартпайым. Бұл тілегің орынды деп ойлайым. Сен сияқты алғыр жігітпен істес болу бізге де өте тиімді. Достарыңмен ақылдасқаның жөн болар. Маған өлердей ашулы екендер белгілі ғой. Олар маған өрттеуіш. Менің ұсынысым оларға ұнамауы мүмкін. Оны өзім шешермін. Осы алғашқы қадамды арамыздағы келісім деп қабылдайық. Кейін отырып сөйлесіп, қалғанын пысықтай жатармыз. Менің бір айтарым осы. Пысықтайтын ештеңе жоқ. Жүк көлігінің кілтін қолыңызға бергенімде, келесі шаруанында бірге атқаратыныма сенімді болуың керек. Сондықтан достарыңа бір дастархан басында отыратынымызды айт. Бұған ойша дайындала берсін. Келістік. Мен шынымен де сен алмайым. Бер жағыңмен оны жүрегіңнен жұлып тастайым дегеніңмен, арғы жағың мұны қалай ма? Жүрегің мұны қалай ма? Көрдің бе, үндемейсің. Өйткені оны әлі де сүйесің. Олай болса неге одан бас тартуға тиіссің? Не істеуім керек, айтен? Бар да махерге жабысып ал. Қылмыскер болмақ түгілі одан зорғысы болса да, оны сол қалпымен қабылдайтыныңды айт. Беріспе. Қайдағы бір қыз үшін одан бас тартпа. Ол қыз сенің тырнағыңы да татымайды. Әңгіме ондай емес, айтен. Ол махердің сүйіктісі деп өзің айттың ғой. Мен не істей алам? Оның алдында намысымды аяқ асты етуім керек пе? Өзімді сүймейтін адамды мені сүй деп зорлауым керек пе? Махир сені сүйет деймін. Болмай. Мен өлсем де бұлай істемеймін. Жарайды, өлсең де істеме. Керемет. Тектен текке бір-бірінен айырылып қаласыңдар. Қазір Яшармен сөйлесейін. Оны аңдығанын доғарсын. Махир енді күлі болмаса біл болсын. Ештеңесін білмей қояйық. Өйткені бізге бәрібір ғой. Ал сен осылай зарланып отыра бер. Қашанға дейін зарланар екенсің. Мұны бір Құдай ғана біледі, судья ханым. Фериде.
Айтпайын десем де айтқызасың ғой. Бұл сөзіме ашуланып, маған ренжісең де айтайын. Біреуді ұмыту оңай емес. Сүйген адамыңды жүрегіңнен жұлып тастап, түк болмағандай жүру оңай емес. Мен мұны бастан кешірдім. 1000 жерден. Олай емес десең де, жүрекке әмір жүрмейді. Бәрін ұмыттым дегеніңмен, іштегі сезім өлмейді. Осыны білсең болды. Махир екеуміздің махаббатымызда, жақындығымызда талай сыннан өтті. Бірақ мен мұны істеймін. Мен де Махирдің істегенін істеп, бұл сезімнен арыламын. Жарайды. Өзің біл. Тапсырыстарда келе салысымен үйіңізге жеткізіп берем, Ақу ханым. Көп рахмет, жаным. Келіп тұрыңыз. Чао. Чао, жаным. Әбден шаршатып кетті ғой. Айтен ханым қашан келмекші? Шамамен сағат 2-лерде болам деді, бірақ оған 1 сағат қосуыңа болар. Ханым, Тыңдап тұрмын. бізге белген төре керек еді. Тыңдап тұрмын, менмін. Үстіңізден арыз түсті. Бізбен бірге бөлімшеге барасыз. Не үшін барады екен? Арыз жазған кім? Мұны бөлімшеде білесіз. Алдымен сізден түсініктеме аламыз, сонан соң Стамбул қалалық сотына прокурорға барамыз. Айсел, менің сөмкеммен сырт киімімді әкеліп берші. Жеке куәлігім үстел үстінде жатыр. Бірақ әпке, Айсел, бар да бәрін алып кел. 2 минут күте тұрыңызшы. Әрине, ханым. Келіп қалдық, Ясин. Кете берсең де болады. Әкеп салғаның үшін рахмет. Қосақ па? Түсінбедім. Жай ғана рахмет айтып кете бермексің бе? Бетімнен сүйіп кетсең болмас беді? Кешігіп барам, көріскенше. Ал жарайды, Соңгүл ханым. Бар. Солай ақ болсын. Сона бүгін сот отырыстары жоқ қой. 2 отырыс болады, оларға кезекші судья ретінде қатысасың. Айтпақшы бірнеше құжат жетіспеп еді, солар тауып қойдым. Мынаның көзін құрт деп едім ғой, Суна. Жарайды, Фериде, құртам, жұмысым көбейіп кетті. Үстіне жанармай шашып өртейім. Аға, кел отыр. Комиссар Ясин келе жатқан шығар. Жеңгемізді университетке апармақшы еді. Саған шай алдырайын. Рахмет, бауырым. Комиссар, Махираға келіп сені бөлмеңде күтіп отыр. Кіріңіз. Қазір сізден түсініктеме аламыз. Мінекей дәл өзі. Дүкенімді өртетіп, өзімді өлтірмекші болған осы жезөкше. Белгин. Не деп тұрсың өзің? Құдай сақтасын. Өтірік пе? Маған Мұратты айдап салдың.
Күнімді көріп отырған дүкенімді өртетіп, 10 жыл бойы бірге істеген жігітті өлтірттің. Бәрі сенің кесіріңнен. Болды, енді қой сабаңа төс, ханымды басқа жаққа алып бар. Ісіміз біткен соң түсініктемесін аламыз. Болды, жетер енді. Осы үшін жауап бересің. Осы үшін жауап бересің, жезөкше. Бәрін желкеңнен шығарамын. Не деген естідіңіздер ме? Осы үшін жауап бересің. Айтқан естідіңіздер ме? Ол мені жезөкше деді. Сабыр етіңіз. Осы үшін жауап Осы бересің. жазып қойыңыздар. Бәрін жазып қоямыз. Тұра тұр бәлем. Арсыз, оңбаған. Мен айдап салды дейді ғой. Оның дүкенін ит біліп пе? Демек бұл үстімнен арыз жазған екен ғой. Бұған не керек екен өзі? Не білген ой бар? Қайта мұның өзі мені өлтірмекші болды. Ол маған қастандық жасады. Міне? Міне қараңыздар. Қараңыз, Құдай оңдап оң иығымды сырып өтті. Ал жүрегіме тисе ше? Қайта мен арыздануым керек. Оның үстіне мен арыз жазам. Мен. Не дейді? Бұлар тым алысты көздейтін сұмырайлар екен. Baktılar Mahir. Махирдің қолынан келмейтін бәле жоқ деп. Тауарды ұрлап, өздеріне әкеп беруді өтініп отыр ғой. Ha. Бұл оп-оңай шаруа екен ғой. Ол тауарды үкімет тәркіледі. Оны қыруар полиция күзетуде. Сен оның маңына да жуй алмассың. Мұны істеу оп-оңай болса, неге өздері ұрламай? Жарайды, бауырым. Әйтеуір бұл шаруаны істейм деп уәде бермегенің жақсы болыпты. Махир, тек істей көрмеш. Бұл іске кірісем демеген шығарсың. Бауырым, олармен келіспеген шығарсың. Керемет, Махир, жарайсың. Gerçekten Керемет. güzel. Мен ол адамның дүние мүлкіне тиіскен жоқпын. Оның кімнің істегенде білмеймін. Шабуыл туралда, кісі өлім туралда білмейсіз бе? Ақылдан адаспасам егеді. Менің өміріме қастандық жасал боққа ұштым. Не деп отырсыз, полицей мырза? Сізге қастандық жасаған болса, неге оны сотқа бермедіңіз? Қорықтым. Сізге шынымен де оқ тигенін қайдан білемін? Мен айтып отырмын ғой. Бері қараңыз, ханым. Сізден түсініктеме алып, бұл шаруаны бітірек, ал қалғанын сотта прокурорға айтып берерсіз. Әңгіме ұзаққа созылады дейш. Қош келдіңіз, мырзам. Наил аға өзінде ме? Өзінде, аға. Жақсы. Аға, қолы бос бекен, қарап көрейін. Сәл күте тұрыңызшы, аға. Наил ағама келгеніңізді айтайын. Әйтпесе ашуланатын болады. О, қымбаттым, хош келдің. Кешір, біраз көңіл көтеріп жатыр едім. Менің атымнан біреуге қырғидай тиіп жүрген немені тауып едім. Солай ма? Соның саусақ іздерін жойып жатырым. Ол оңбаған менің атымнан әрекет етсе, оның іздерін жою керек емес пе? Кел, төрлет. Шаруаңды істей бермесе, осында күте тұрам. Неге? Әлде қан көрсең шыдай алмайсың ба? Керсінше, мен де қан құмармын. Тек өз қолыммен төксем ғана. Біреуді өлтіргенді көргенше, өзің өлтіргенің 1000 есе артық, мүсие. Жарайды онда. Ендеше шаруамды бітіріп келейін. Ал сен отыра тұр. Бірақ тездет. Махирмен кездестім. Маңызды әңгіме бар. Жақсы. Қазір келемін. Соңғы 2 саусағы қалды.
Онымен неге келсесің, Махир? Рас, сенің ақылың мен батылдығыңа тәнтімін. Сенен құтылу шынымен де оңай емес. Бірақ бұл қиын шаруа. Қиын деген сөз болып па, тіпті орындалмайтын шаруа. Орындауға болады, Ясин. Тіпті мүмкін болмаса да мұны істейміз. Өйткені бұл мәртебелі мырзаның тауары. Тауарды ұрлап, оларға апарып берсем, олармен бір дастархан басына отырамын. Қалған шаруаларды бірігіп атқаратын боламыз. Бұл не деген сөз? Олардың барлық құпиясын білетін болам. Біртіндеп мәртебелі мырзаға жақындай түсемін. Ұқтың ба? Ұқтым, бауырым. Ұқтым. Менен қандай көмек қажет? Бар болғаны жүк көлігін қайда сақтап қалай күзететіндерін біліп бер, маған сол да жетеді. Жарайды. Бүйтіп көңілсіз келіскенше келіспей-ақ қой, бауырым. Өзім бір амалын табармын. Махир, тұра тұршы. Көмектескенде тұрған ештеңе жоқ. Бұл жол болмайтын іске құлаш сермегелі тұрсың. Соған алаңдаулымын. Бұл не көрмеген бас дейсің? Құдай бұйырса, бұл да қолымыздан келер. Жарайды, бауырым. Бәрін анықтап, өзіңе хабарлайм. Рахмет, бауырым. Көріскенше. Жәбірленушіден жазықтыға айналдым. Бірақ енді өз құқымды қалай қорғайым? Махир? Сені Құдай айдап әкелген шығар. Полицей мырза, маған сенбеп едіңіз? Міне, куәгерім де келді. Менің оққа ұшқанымды өз көзімен көрген адам. Оның үстіне мені өлімнен құтқарған да осы адам, солай ғой, Махир? Бұл жігіт мені көтеріп алып, ауруханаға апарды. Маған сенбесеңіз, өзіне сұраңыз. Бәрін өзі айтып берсін. Махир, өтінен бірдеңе десеңші. Шынымен де осылай болды емес пе? Мына ханымның оққа ұшқаны рас па? Бұл оқиғаны өз көзіңізбен көрдіңіз бе? Иә, бұл рас. Бұл ханымның өміріне қастандық жасалды. Олай болса, сізден де түсініктеме аламыз. Кіріңіздер, бізді прокурор күтіп отыр. Көп рахмет. Берілген жағдайлардың қайсысы серіктестікті тоқтатуға нақты себеп болатынын жан-жақты түсіндіріп жазуға тиіссіздер. Осман. Уақыт кетті. Өзара сөйлесуге, дәптер мен кітаптан көшіруге болмайды. Маған ренжімеші. Сұрақтарыңыз болса, маған қоюларыңызға болады. Жақсылап ойланып барып, жауап жазыңыздар. Ал енді іске сәт. Кімге ренжуім керек? Маған не қыл дейсің? Ол менің жігітім. Оған қалай кет дейім? Айта бер. Әлгі Махир мырза не қыл дейді? Бұл шаруаға кірсем дейді. Өзіне сенімім ол. Барлық шаруада. Бірақ меніңше тым тәкаппар сияқты. Шайтанның ең сүйікті қасиетінің тәкаппарлығы екенін қайдан білсін? Жарайды енді, жақында білетін болады. Бұл жолға жақында ғана түсті ғой. Нағыз көзсіз жігіт екен. Оның рас. Көзсіздің көзсізі. Маған мені ешкіммен жарастырмай-ақ қой, олардың ашуында шаруам жоқ деді. Менің ұсынысыма өз ұсынысымен жауап берді. Ол қандай ұсыныс? Бұл шаруаны бас пайдасы үшін істейтін, және сонан соң бізбен барлық шаруада істес болатынын айтты. Тап осы жерде. Тоқтай қал. Оның тұмсығын сұғуға болмайтын шаруаларымыз бар.
Саған оғатқан адам неліктен полицияға үстіңнен арыз жазып отыр? Өзім де түсінбедім. Қояншық деген сөз. Араларыңда қандай өштік бар? Арамызда алашақ берешек мәселесі бар. Сол үшін ұрсып қалдық. Сонан соң мені аттырды. Мұны өзің де білесің. Мен мұны дабыра қылғым келмей, оны сотқа да берген жоқпын. Бірақ соным дұрыс болмады. Көрдің бе? Сонда да менімен есеп айырыспақшы. Жайдан жайма? Біреулер дүкеніне өрт қойыпты. Соның салдарынан қызметкерінің бірі өліпті. Осының бәрін менен көріп отыр. Тіпті аяғы тайып құласа да, менен көретін түрі бар ғой. Бірақ қайткенмен де шындық анықталмай қоймайды. Полиция мырза, нақты қай сотқа бара жатырмыз? Стамбул қалалық сотына. Ыңғайлы бір жерден түсіп қалайыншы. Қайда барасың? Менің куәгерім болатының қане? Сен бұлармен барып, түсініктемеңді бере-бер. Неге? Сен бармайсың ба? Мен соңдарыңдан барып, түсініктеме берем. Неге соңымыздан барасың, Махир? Мұнда істі кейінге қалдырам екен. Басымның бәлеге қалғанын көріп тұрсың ғой. Бізбен не үшін сотқа барғың келмейді? Фериде сол сотта жұмыс істейді. Екеумізді бір рет бірге көргені жеткілікті болды. Қытығына тиіп қажеті жоқ. Қайта көрініп қалғанымыз жөн емес пе? Саған керегі менің түсініктемем ғой. Берейін. Біраз кейіндеу барып, бар көрген білгендерімді айтып берермін. Полиция мырза, түсініктемені кімге берем? Прокурордың аты жөні кім? Мұстафа Янка. Рахмет. Жақсы сонда. Халіңіз қалай? Жақсы. Қасыңызға отыруға рұқсат сұрамадым, О кешіріңіз. не дегеніңіз, отырыңыз әрине. Күннің салқынына қарамастан, бала деген доп қуалап, жаны қалмайды. Қоңырау соғылысымен бәрі сыртқа лап қояды. Қара терге малынғанша жүгіреді, содан ыстығы көтеріліп ауырады. Аналар түні бойы бастарында отырады. Ал таңертең тәуір бола салысымен қайтадан жүгіріп терлейді. Бала ғой. Мынаны сізге әзірледім. Өткендегі жағдайға алғысым ретінде. Сізге нендей пайдам тиіп еді? Кешетінде алғаш рет дәрсіз ұйықтадым. Бойымды билеп алған үрейден арылдым. Сіздің арқаңызда. Сізге алғысым ретінде мынаны әзірледім. Мен кетейін енді. Сау болыңыз. Бәрі айдан анық қой, әзиз достым. Мәртебелі мырзамен істес болып, қанат шайғымыз келсе, біреудің көмегі қажет болады. Ал Қарадайы бізге көмектесуге әзір. Меніңше, жақсылап ойланғаның жөн. Өйткені меніңше бұған ешқандай кедергі жоқ. Бәленің көкесі де сонда, Юсуф. Кедергі жоқ дейсің.
Жиренше мен Сейістің де пікірін білуіміз керек. Олардың келіспейтіні белгілі ғой. Олардың келісімінсіз іске кірістік делік. Махир сөзінде тұрып, тауарды әкелді делік. Олай болса, олар өзара келсуге тиіс. Әйтпесе, Сейіс де, Жиренше де Махирмен бір дастарханға отырмайды. Бұл туралы сол кезде ойланармыз, мүсі. Алға біртіндеп жылжуымыз керек. Бұл іске қатысты Махирге жарайды деймін. Жүк көлігін аман есен әкеле алар ма екен, алдымен соны көрейік. Саған керек не, Юсуф бауырым? Тауарды алу ма? Әлде Карадайының көзін жою ма? Тисе торғайға, тимесе терекке, мүсие. Мен үшін екеуі де жақсы. Тыңдап тұрмаға? Шай әкелші. Қазір аға, демделген болсын. Сен хабарласқанда кеңседе болғаным жақсы болды. Көп рахмет, Ердалаға. Сен асықтырғанымды білем. Ақыры сотқа келген екенбіз. Бірден арызымызды беріп кетпейміз бе? Мен үшін істің тезірек аяқталғаны жақсы. Айтен, сенің тезірек ажырасқың келеді. Бірақ бұған Неждет келісім берер ме екен, көрейік. Ол келіспейтін болса, ештеңе істей алмаймыз. Сотысы ұзаққа созылады. Махир? Ердалаға? Айтен? Амансың ба, Махир? Не болды? Мұнда не қып отырсың? Сотта бір жұмыстарым бар еді. Не болды? Тыныштық па? Жай. Бір жағдай бойынша түсініктеме берем. Өздерің не қып жүрсіңдер? Жайша ма? Судья ханым, сізге бара жатыр едім. Сіздің кезекші судья ретінде жүргізетін сотысыңызбен танысып шықтым. Аты жөндері қате жазылған сияқты. Солай ма? Мендегі құжаттармен салыстырайық. Қазір бәрін түзетіп алып келейін, судья ханым. Жарайды, күте тұрайын. Бұлай жүріңіз. Бұл оқиға туралы білмеймін де. Дүкенге шабуыл жасалғанын бүгін бөлімшеде ғана естіп білдім. Тағы да қайталайым. Әлгі адам өз адамдарын жіберіп, мені өлтіртпекші болды. Менің куәгерім де бар. Түсініктеме беру үшін оны да шақырыңыздар. Жарайды, куәгеріңіз келсін, оны да тыңдап көрелік. Ал сіз не болғанын айта беріңіз. Жарайды. Мен әдеттегідей жұмыста болдым. Қымбаттым көйлектеріңді көрдім. Бәрі де әдемі. Иә. Тұра тұрш. Тыңдап тұрмын, Фериде. Суна, сенен бірдеңе сұрайын деп едім. Прокурор Мұстафаға келген әйелді танисың ба? Жоқ. Оның қандай іс бойынша келгенін де білмеймін.
Біліп бере аласың ба? Әрине, біле алсам айтам. Жарайды, шұғыл шаруа емес. Әңгімеңді жалғастыра бер. Мен асханаға барып келейін. Иә, содан. Осы жерден шығып жолдан өтесің. Оң жағында ғимаратты көресің. Жарайды, рахмет Соңгүл. Көріскенше. Осман, маған бұлай қарамашы. Негізінде саған ашулануым керек еді, Соңгүл. Намысқа тырысып саған қарамауым керек еді, бірақ олай істей алмайым. Сені көргенде буыным босап, еркімнен айырылам. Мені жетісіп жүр ғой деймісің? Бірақ бәрі де оңалатын шығар. Тыңдаш, Соңгүл. Сен менімен емес, әлгі Ясинмен, яғни әлгі комиссармен қол ұстасатын болдың. Екеміз теңіз жағасында қыдырғанда ғана мен шын бақыт дедім, Соңгүл. Бірақ рет. Қысқа уақыт болса да бірге болғанымызға мәз болдым. Енді оны да тартып алды. Иә. Енді сонымен жүрем. Бәлкім қол ұстасып та жүрерміз. Бірақ менің жүрегімде тек саған ғана орын бар, Осман. Осыны ұмытпа. Жақсылап ойландың ба, Айтен? Білуімше оған күйеуге шыққанда өте сенімдедің. Құдайдың ісі ғой, Махир. Құдай адамға істетпейтінді істеткізетін көрінеді. Мәселен, сен алайық. Бұрын мүлдем басқа адам едің. Енді түріңе бір қараш. Бұрынғы Махирдің айтқандары мен қазіргі Махирдің істеп жүргендері қабыса ма? Кетейік, Айтен. Әлі сенің арызыңды дайындап өткізуім керек. Саған не болған, Айтен? Байқаусызда сені ренжітіп алдым ба? Маған деген өкпен қара қазандай сияқты. Жоқ. Саған немене өкпелеймін? Мен кетейін енді. Махир, көріскенше. Жарайды. Енді бүгінше әңгіме бітсе, мен кетейін. Ал Махир келіп, түсініктеме береді. Тоқтаңыз, ханым. Үстіңізден түскен арызға жеңіл қарауға болмайды. Сізге біреудің мүлкін өртетіп, зиян тигізді, бір адамды соққыға жықтырып, бір адамды өлтірді деген айыптар тағылып отыр. Иә, бірақ мұны мен істеген жоқпын. Оны қайдан білеміз, ханым? Бәлкім сіз жалған түсініктеме берген шығарсыз. Өтірік айтып нем бар? Менің түк кінәм жоқ. Оны білмеймін. Меніңше бұл істе бір шикілік бар сияқты. Істің ақ қарасын анықтап, сөзіңіздің шындығына көз жеткізуіміз керек. Бүгін түнде осында боласыз, ал ертең кезекші сотта ісіңіз қаралады. Қалған сот шеше жатар. Оның үстіне куәгеріңіз келмей қалды. Тұра тұрыңыз. Түсінсем бұйырмасын. Тыңдап тұрмын. Қайда? Қай ауруханада? Кешіріңіз.
Фериде, әлгі әйелдің кім екенін білдім. Прокурор Мұстафаға келген әйелді айтам. Суна Махир осында неге қолға түспе? Жоқ, олай емес. Ендеше неге кел? Жүрші Суна. Фериде, түсінсен бұйырмасын. Неге ештің айтпайсың? Махир маған келмеген шығар. Не үшін келді? Білмеймін, Суна. Ештің айтпады ма? Айтпады. Жай кездесіп қалдық. Егер маған келсе, қайткенмен айтар еді ғой. Тіс жармағанына қарағанда маған келген жоқ. Фериде, Махир қазір дәлізбен жүріп өтеді. Не үшін келіпті? Білмеймін. Демек бірдеңе қажет болғанда, бұл үкімет мекемесі ғой. Тұра тұр, тағы бір көріп келейін. Бәлкім қайда барғанын көріп қалармын. Кешіктің. Неге? Түсініктеме беру үшін белгілі бір уақыт бар ма? Жоқ. Бірақ прокурордың әйелінің айгүні жетіп қалған екен. Қырсыққанды дәл бүгін толға қысыпты. Фериде, Махирде прокурор Мұстафаның бөлмесіне кірді. Ал керек болса? Иә, солай. Айтпақшы ұмытып барады екен. Прокурордың бөлмесіне кірген қыздың кім екенін сұрадың ғой, сұрап білдім. Есімі Белгин. Белгин? Иә. Бұл сол қыз Суна. Қай қыз Фериде? Белгин. Махирдің сүйіктісі. Оның мұнда не үшін келген енді түсіндім. Басқа кімге түсініктеме берсем болады? Бірге келсік қой, мұнда қиындыққа тап болмас едік. Жарайды енді. Прокурор Мұстафаны алмастыратын біреу бар шығар. Қазір түсініктеме берудің қажеті жоқ. Прокурор кетерінде аты жөніңізді куәгер ретінде тізімге жазып кетті. Таңертең сотқа келіп, сот отырысында түсініктеме бересіз. Сенің ісің сотта қарала ма? Ендеше қамауда отырасың ғой. Дөп түстің. Тектен текке күйетін болдым. Дайын болсаңыз кеттік. Өтінем, ертең кешікпей келші. Сен куәлік етпесең, мені жазықсыз соттап жібереді. Прокурор оқ қошқаныма сенбейді. Оларды қалай сендірем? Өтінем. Маған көмегің қажет. Мені жарты жолда тастап кетпеші. Жүріңіз, ханым. Қалай мұншалық қатыгез бола алады? Қалай мұншалық безбүйрек бола алады? Мен туралы мүлдем ойламай ма? Тұра тұршы, Фериде. Суна, осы да түсінікті ғой, көрмейсің бе? Сүйіктісінің соңынан жетіп келді. Соншама не болды екен? Қазір барамда бәрін біліп берем. Әйтпесе ішім жарылатын шығар. Құдайым-ай. Олар әлі осында ма? Белгенді бөлімшеге алып кетіпті.
Махирда іле шала шығыпты, бірақ қайда кеткенін білмей. Не болғанын анықтай алдың ба? Белгінің үстен арыз түсіпті. Бас прокурордың хатшысы ештен айтпай қойды. Ол мені жақтырмайды. Меніңше қылмыс жасалған сияқты. Қылмас? Солай деді. Ал Махир куәгер ретінде келіпті. Яғни Белгінді құтқару үшін. Жетер, Суна, жетер. Бұл туралы естігім де келмейді. Неғұрлым көп білген сайын соғұрлым жаным ауыра түседі. Білгендерін істей берсін. Мен үйге кеттім. Бауырым, қойма дегенің осы. Арғы жағындағысы басқарма. Тәркіленген тауарлар осы жерде сақталады. Сенің жүк көлігіңде сонда. Көріп тұрғаныңдай, бұл жерде бір орда полиция күзетеді. Басқарма ғимараты да іргелес орналасқан. Бір оқ атылса болды, олар ешкімді де аямайды, Махир. Бұл жерден ешкім қашып құтыла алмайды. Әлгі қулар саған бұл тапсырманы әдейі берген. Бұл жерде қанша адам бар екен? Махир, мені түсінбеген сияқтысың. Күзетте полицейлер тұр, оқтарда шынайы. Ал сен жалғызсың. Бұл оңайлықпен шешілетін шаруа емес. Бұл шаруаны шешем, бауырым. Басқа малым жоқ. Ертең түнде бұл істі тәмамдайым. Қызым, әлі дайын емессің бе? Кешкі тамаққа баратынымызды ұмытып қалдың ба? Жоқ, ұмытқан жоқпын. Бүгінше маған ренжімеңдерші. Фериде, мұның жарамайды. Бізбен бірге баруға уәде бердің. Апа, өтінем. Шынымен де қатты шаршап тұрмын. Келесі жол баруға уәде берем. Жарайды. Сен бармасаң, мен де бармайым. Солай-ақ болсын. Бүгінше сені кешірейін, бірақ бір шартым бар. Ертең бізбен бірге баруға уәде бер. Жарайды. Мен барып тапсырысты ертеңге ауыстырайын. Жарайды, әке. Белген, мен жаңа ғана білдім. Не боп қалды? Неге мұндасың? Өзің қалай ойлайсың? Бұл не деген сөз? Неге мұнда отырсың? Әлгі, сүйіктің қайда? Сені мұнда отырғызып қоюға қалай дәті барады? Мұрат, Құдай үшін жапшы аузыңды. Бір тыным бермедің ғой. Жарайды. Оған телефон соғайық. Осында келіп сені босатып алсын. Кәнеке, хабарлас. Менің ақылым жетпеді ғой деймісің? Вехби жоқ. Аданаға кеткен. Қайынбикесі қайтыс болып, соның жаназасына кеткен. Түсінікті ме? Қапәттеген ай. Мұрат, саған не десем екен? Осының бәрі сенің кесіріңнен ғой. Әлгиттің баласы Джошконға не істеп едің? Белген, сені атқызған үшін оны мен есеп айырстым. Саған бұл туралы айтып едім ғой. Ол адамның дүкенін өртепсің. Қызметкерлерінің бірі өліпті. Джошконның бетінде сау тамтық жоқ. Сені мен айдақтаттым деп отыр. Ол сұмырай мені сотқа берді. Сен үшін өш алмақшы болдым. Мұрат, ештеңе айтпашы. Бұл қалжың емес. Менің қай жерден бірақ шыққанымды көрмейсің бе? Прокурор кімді жіберіп, кімді айдақтағанымды сұрай береді. Белген, менің атымда ата. Еш ойланбастан бәрін жайып сал. Белгеннің түк қатысы жоқ деймін. Жазамды өзім тартам. Мұрат, тапқан екенсің. Ешкімге ештеңе айтушы болма. Егер бұлай істесең, мені ешқашан көре алмайсың. Мен бұл жерден шығам. Бір амалын тауып шығам. Ал сен
Мұнда түссең, құрыйсың. Одан бұлай күн көзін көре алмайтын боласың. Неге? Сені құтқаратын Векби ағатай мені де құтқарады. Ылғи құтқарушы еді ғой. Әй, ақымағым-ай. Бірақ рет солай болды, сен онсы да суқан сүймейді. Мұнда түссең, саусағында қимылдатпайды. Ол аз десең, сені мәңгіге қаматтырып тастайды. Алайда сен үшін ол сұмырай тауға апарады ғой. Солай ма? Жетер енді. Оны қайта-қайта айта берме, біреу естіп қояды. Болды енді, Мұрат, баршы. Бар, біраз демалғым келеді. Осында болам. Бар дейін. Полицей мырза, есікті аш. Мына жердің ласынай. Қандай жеркенішті. Толтыр. Болды. Мұндай дәм ненің құрметіне? Хош келдіңдер, мырзалар. Рахмет. Тағы да кешкен сияқтымын, көңіл күйлерің дұрыс шығар. Менің көңіл күйім өте жақсы. Бір жерде зарлы әуен тыңдағанша осында отырып ұрттағанымыз артық. Өте қуаныштымын. Ал сендер ше, бірдеңе қажет пе? Бүгінгі қонағасының себебін тезірек білсек тіптен жақсы болар еді. Тап солай. Бұл кішігірім салтанатты кеш, мырзалар. Ертең түнде мәртебелі мырзамыздың жүк көлігі қолымызға тиетін болады. Оны өзіне тапсырсақ жаңа қарым-қатынасқа алғашқы қадам жасайтын боламыз. Жүк көлігін қалай аламыз? Оны Махир әкеп береді. Бұл ұсыныс туралы сендерге айтқам. Онымен сөйлесіп едім, келісті. Солай де. Ол да өзінше шарт қойды, бірақ оны көре жатармыз. Сол үшін алып қойалық. Жаңа серіктестік пен әрі қарай дамуымыз үшін. Денсаулыққа. Кейін тығырыққа тірелмеу үшін шартын біліп алсақ болар еді. Ол өте епті жігіт, бұл оның қолынан келеді. Оның үстіне басы қатты істейді. Алайда біз одан ақылдырақ әрі көппіз. Солай емес пе? Я солай. Тоқ етерін айтсаңшы, бауырым. Ол әрдайым бізбен істес болып, өз үлесін алып, бізбен дастархандас болғысы келеді. Тапқан екен. Жиренше, жүк көлігімен, тауармен қоса құрсын. Бауырым, сен соңғы уақытта тым шектен шығып барасың, қыз балам ба, отырғане, сөйлесейік. Отыр. Аға, мені шектен шығарған сол иттің баласы, Махир. Айтпат демеңдер. Сол үшін бір-бірімізді ит жете алармыз. Кейін айтпат демеңдер. Бұл жұмыс қой, бауырым. Жұмыс бірде бар, бірде жоқ. Ал достық мәңгілік. Қойсаң шаға. Тұра тұр, Жиренше. Әлі жүк көлігі де. Шарт қоюшы да жоқ. Алдымен сабаңа түсші. Иә, сейіс дұрыс айтады. Әлі тауар жоқ. Бұл аса қиын шаруа. Бұған шамасы келе қояр мекен. Жолда жазым болу да ғажап емес, солай емес пе? Тіпті жазым болмай, тапсырманы орындап, тауарды әкеп берттелік. Одан тауарды аламыз. Егер ол адам болып, ендігәрі көзімізге көрінбейтін болса, оның істегендерін ұмытуға бармын. Бірақ айтып қояйын. Оны мен дастархандас болмаймын. Ұқтыңдар ма? Болмайым. Ол сот ғимаратына шығып Талиян ағаға кетті. Ал мен өзіме үзіліс жарияладым. Жарайды. Енді Махирді минут сайын аңдудың қажеті жоқ.
Жоқ, толықтай емес. Жай көзге түсіп қалмайық дегенім ғой. Қайткенмен не істеп, не қойып жүргеннен хабардар болсаң болғаны. Білгеніңді маған хабарлап тұр. Айтқаның болсын, жеңеше. Енді Неждет мырзаның не істеп жүргенін айтшы. Не болды, Яшар? Неждет туралы айтып едім, түрің бұзылып кетті ғой. Тыңда, Яшар, екеуміз осы жолға түстік. Енді сен менің жағымдасың. Сондықтан тыжырынғаныңды қойда, бәрін айт. Не болып жатқанын айт. Не айтайын, жеңеше? Неждет ағамыз саған қатты ашулы. Сені таба алмаған үшін жарылғалы жүр. Оған қоса ажырасу туралы естіпті. Өз басым көрген жоқпын, ал көргендер жындануға шақ қалды дейді. Осы да дені дұрыс емес адам ғой. Маған не бергендерін көрдің бе? Жаңа темір тұлпарым қалай? Құтты болсын. Рахмет. Бүгін кезекшіліктемін. Екеміз шай ішейік. Үйге қайтайын. Қырсықпашы, бауырым. Бұл шаруаны бірігіп атқарайық. Қолымнан келгенше көмектесем. Мені көндірем деп әуре болма. Сен менің досым ғана емес, қарындасымның күйеу жігітісің де. Өзің айттың ғой. Бұл оңай шаруа емес. Басыңды қатерге тіккім келмейді. Өзімнен басқа ешкімге де зияным тимесін. Бұған қалай көрем, Макир? Мен үшін. Соңгүл үшін. Маған бірдеңе болса, оларға сен қамқор бол. Қайдағын айтпаш. Олай деме. Комиссар! Сотта Фериде ханымның хатшысы болып істейтін қызы есіңізде ме? Суна ханым ба? Ол осында бағанадан бері сізді күтіп отыр. Мен ме? Осында ма? Ол жігіт бізге пайдалы болатынын дәлелдей алса, оны өлтіріп неміз бар? Қиын шаруаның бәрін сол атқарып, қажет болса тауарды алып қашып тұрады. Бұл жаман ба? Жаман. Жаман. Бұл иттің баласы менің жезөкшелер үйімнен қызды алып кетті. Абыройымнан айырылдым. Адамдар күмәндана бастады. Келушілерім күрт азайды. Сен үшін бәрібір шығар. Бірақ маған істеген қылығынан кейін оны мен істес болуды ойламайым да. Сені түсіндік, жиренше. Белген көпшілікті қолдайтынын айтты. Ал сенше, Сейіс. Сен не дейсің? Мен де Махир Қараға ашулымын. Бірақ оның бауырын жақсы көрем. Осында жүк көлігін әкел алса, оған бір мүмкіндік беруге келсем. Фильмді қазақ тіліне аударған КТК телеарнасы 2015 жыл.
Здравствуйте, на календаре воскресенье.